туған күнінен алып, қаудырған қартылығына дейін әдемнің яшауы оның ана тілімен байланысты. Тіл ем кітап әр мүлеттің мәдениетінің белгілері. Олар әдемнің ішкі дүниясын, ем мүлетшілік басқалығын кеплейділер. Ел сайын Халимат Байрамукавадың атын жүргістетен Республикалық мүлет кітапханасының қоқшылары туған тілдің ем әдебиеттің айлығын озғарадылар. Ноғай тілдің емалығы болса, ноғай әдебиеті өмірлердің тереннен бүгінлерге дейін деп аталған төгерік столман ашылды. Оның озғарысында кітапханада ноғай тілде түрлі елларда шыққан кітаплердің көрсетуін, ноғай суретшілердің асарларын, Язушылар кітапхана сауғалаған кітаплердің көрсетуін әзірлеген еділер. Айтулы ноғай суретшілері Юрий Карасов, Кошалы Зарманбетов, Сапар Утемисовтың қолықлары сосы мәнелі амалама яңы тыныс беріп, өздеріне қараттылар. Бұрынғы шайырлардың қолларында домбыралар. Бізім туған ердің ярасықлығы. Бүгінгі шайырлардың кітапларына етілген суретлер, емісінлер өздеріне ес берділер. Төгірік стол өз қолығын басылайықтан алдын, біз халқымыздың сыйлы ақсақалы, тарих ілмілерінің докторы, Россиядың Язушылар Союзының ағзасы, драматург Рамазан Керейтовті бұйымалықтың мәнесі ақында өз ойларымын бөліспеділедік. Бас мәнесі әлбетті бұңы елбадына бек арызат болған мұнау. Бізден библиотекаға елім, бізден халқтың ақында литература сайтқаны олды икон мәне. Неге десе бізде ол икон сорау, сорадитаны мәнесі мұны бұны айтылды, айтыл бозылды. Бізде язушылар ек бол бариятырлар. Язушылар бол мәректер. Олар болса бізде литература өсейік барият. Мен де қолымдан келген шесі, неде Молдавияда болған ауылда қана айтты, мені онда қайтып кітап шығарған аударма 450 жыл деп. Соңына қана хабарын айттым. Басқалар да үйреуінде келіп, әрбірісі өзінің яна ұлитанын көрсеттілер. Солар салайда сау болсындар. Бізім Рима Утемисовада яңа ерлерін көрсетті, олда бек арызатлар. Неге десе халық өсседі, халықтың культурасы өсседі. Сол затқа библиотека икон құлық деді, сол үшін құлықтары сау болсындар. Рамазан Хусейнович, мен бүгін айтылар ноғай театр ашылды. Сен бізде мені ноғай драматургиядың басланғыш адымларын еткен әдем, сол драматургияды жоғары биікке көтерген әдем. Міне бүгінгі заманда сол драматургияды тағы да яшауға ендірер үшін не зат етпе керекті? Яз әдемдер мені біздің театрға яңы пьесалар жазар үшін. Яңы театрымыз әлбетте аяқ басып бастады деген ол төбен басқан сүйемен. Неге бізде әлгі заманда енді профессионал артистер жоқ, олар болсындар, олар болып бізім тілімізді байытпаға, тілімізді сақламаға демеуетіктер. Ем, әлбетте, мен оны өзіне айтақпан, бізім бірінші абатететанларға игілікке болсын, солар жолары ашық болсындар, бізге қолымыздан келсін язақ, біз халқымызды көрсетек үшін. Театрымыз бар, халқымыз бар. Олар өзі культурамызды икон ұшқын, ол ұшқында туы, несі, өзегі. Содан сөзі үзекті тады байтпар шалыспа керек бар бізде. Төгірік столды иғынлаушы, кітапханадың башысының орынбасары Соня Гагуева сосы емалықтың ішінде қайдай амаламалар болуы ақында хабарлады. Ем елғанларды келген сыйлы қонақларымын таныстырды. Филология ілмілерінің кандидаты Шайдат Азаматовна Курманбулова елғанларға ноғай әдебиетінің орта өмірлерден басланған тарихы мен ем бүгінгісімен таныстырды. Оның толық хабары бәр тыңдаушылардың есілерінде қалды. Біз болсақ Шайдат Азаматовнады сосы хабарды қысқасынша айтпа тіледік. Сөйлеуінде көп заттар мұтылады, неге десең, олардың язған затлары латин графикасында Ленин атты библиотекада әліге шүкіл тұрадылар. Біз оға қолымыз етпейім, или же емде не зат болатан білмейм, соларды алып, барсынде бір кітапқа салып шығарсақ, халыққа көргісіп, оларда балалар бар бор, тудықлары бар бор, оларда өздерін аталарымен өктемсік болар еді. Сонан себеп біз бірінші совет литературасын, совет әдебиетін құрған әдемлерге, жазушыларға, драматургларға үлкен сый бермеге керек біз емді береміз. Неге десең, олардың идіне, олардың яс, бәрісі де олар яс болып кегендер. Ем олардың сол күшілерін, білгенлерін халықпан бірге үйреніп, яшауға, яңы яшауға үйреніп.
халықтың ойын, халықтың яшауын көрсетпей шалысқандар. Ем әрбір язушының яттауларын болсын қарасаң, әрбір ятлауы совет құрылысының бір мүшесін көрсетеді. Сонан себеп, біз оны айтатанымыз, драматургия дейміз, драматургия, бәрі жанрларды салған негізі сөйлегі біз олармен пайдаланатаған со язушыларымыз. О, біріншілей Абдулхамид Шашенбеев, Жәні Беков бірінші букварды да язған әліппе деп. Ем, мені мен яңылардан қарадым сценографический отчет. 1926 жылда болған съезде, тюркологический съездке барғанын, ем ол ноғай тілінде өзінің хошлауын со трибунадын айтқан. Ем де Самойловичке де түрк съезінде, Самойловичке де кеде бірнеше сорау бергені де бар. Сонын себеп ол көп зат еткен. Оның артына қарап келсек, бірге, онымен бірге құлық еткен Муса Курманалиев. Курманалиев бірінші ятлаулар ентіғын шығарып, міне менде бар ентіғылар, екі ентіғында мен алып кемін Москвадан, ксерксет. Солар латин тілінде, ну сондай бір ярасық, сондай бір ару, әрбір ятлауға, әрбір юмаққа не бар, тұрватлары бар. Ол түйе бір ерінде қораз, бір ерінде папи. Сонда бір ярасық, ем мұны шышқан қарай тесіктен, мұстық қарай есіктен деп, ятлау бар сөйлеу әрбірді. Олыны язған Курманалиев. Біз озатларды етпеге қолымыз жетпейді, не десің, институтқа келетін әдемлерді азын оғайларды. Мұтпаға керекті мұт бірінші, 30-шы иылларда бірінші Ноғай романын язған Абдуллин басырды. Ол үш роман язған Қызыл шешекейлер, бірнеше роман язған. Ол біз сөйлі айтса, қырбатырлері, Қызыл шешекейлер, мен мұна конференция барып айтқанда, Махачкаладағы Гусейнов, доктор наук, Шайдат азаматына, сен сондай романларымыз бар, затты деп айттыңыз Ноғай тілінде, біз оларды неге білмейміз деді. Аши мен білмей болсаңыз, біз білеміз дедім, біз язамыз дедім, біз көрсетеміз сол әдемлерден. Оның басқа болып Фазел Абдужалилов, Хасан Курмансейітов бірінші редактор Ноғай бет шығатаған 28-ші жылдан алып. Оның сол Казаков Али, Магомед Кукоев, Юсуф Хусин Карасов, Ивадолла Атуов. Қайдамлайым көп бізім язушылар негізін салып, яшаулары қысқа болып, кеткенлер. Егер де олар қауғада болмай, репрессияда болмай тұрған болсалар, бізім әдебиетіміз қайды бір бек үрленегеді. Хасан Булатов ақында айтқым келеді. Не десен, ол бірінші Член Союза писателі 34-ші жылда. Ең бірінші пьесасы 1932 жылда шыққан, повесті 1934 жылда шыққан. Ол тағы да язған еді, но язғанын бізді көрмедік, репрессиярын ивонынан себеп, оның көп затлары сақланыған ең. Сондай затларды біз тағы да қосып, совет Ноғай литературсының негізін салғанларға сый беріп, олардың да язғанларын сөйлі жиып шығарсақ, үйкен культура аяғымнан, біздің духовный культура сөйлі айтқанда үйкен ярдан болады деп білемен. Міне бүгінгі байрам Ноғай литературасын, Ноғай әдебиетін байрамы болды.
мне сен өзіңді көрдім. Қадияр ол өзді, адемлерді бір ару ол көтерінкі болып, растын оғай литературадын, адабиятынын, тарихынан да, затынан да көп затларды естілер. Сондан себеп сосындай ейілсілар көп боса, халықта, тек ноғай халқыда көп затларды білмейді. Ноғай халқына да, басқа халқыларға да ол яйылса, оларда ноғайларда да надай заттар болған еттеп айтар еділер. Терин мәнелі хабарлауының соңында Шайдат Азаматовна өз қолы еткен әлмі тергеу институтында сосы күнлерді қайдай асарлар баспаланмаға әзірленеді анақынды айта келіп, Абдулхамид Шаршынбей Жәнібековтың сөз қазынасы. Едіге дастанының 11 варианты болған кітап, ноғайшы оршы сөздік тезден дүния көреклер ақында білдірді. Ноғай ел мүлет маданият автономиядың герлі бөлігінің башысы, айтулы ноғай язушысы Валерий Казаков бүкінлерді республиканың ноғай театрын ектіклеп келеатыр. Өзінің сөзінде Валерий Сеперович, федералық мүлет маданият автономиясы тілді ем адабиятты өрліндіру үшін қайды қолғы еті таң ақында қабарлады. Тілді сақлау ем адабиятқа яңтыныс беру үшін незат етпе керек ақында айтты. Мәметеке журналының бас редакторы Шайыр Асан Найманов өз баспа амалы бүгінде балалармен қайдай қолық етеді анақында хабарлап, текті нөрді балалардың дауысы дейін конкурстың генушісі Айлин Аджиевады Қырымда озған фестивальға әкетіп, бізім қызымыз онда бірінші орынды енің гран-приді алған ақында икон қуанышпан хабарлады. Ноғай дауысы газетінің бас редакторы Алтынай Атуова, ана тілді шығатаған газеттің құлықшылары тілді сақлау ем өрліндіру құлығында қайдай күш салады аңлар ақында хабарлады. Біріншілей, икон сау бол айтқым келеді мен оларға. Неге десе, икон құлықты етеділер олар. Тілді сақламаға, мәне бүгінгі күнді бе қиын. Неге десең, ол ақшаманды бірге байланысылы ашы, ақшаманды байланысылы. Мен оны босын айтпаймын, неге десе, мәне сөйлі бізім газеталарымыз оларды тілді сақлайтаған. Мәне телевизияны, театрды, мәне созатыларды орысша айтқанда содержать бе қиын. Но кенемде мәне на күннерді, мәне сөйлігі кризис, саулай дүнияда кризис. Сон үшін бек қиын, и мынадай күннерде сондай тілді сақлама икон құлық етеді аналарына сау болсынар. Біз де өзіміздің қолымыздан келгенімізді етеміз. Әрдайым мұны газеттің номері шыққанда біз сүйінеміз. Неге десең, бізім әрбір ноғай дауысы газетаның номері, ол бізім тілімізді сақламаға деп қаратылған номер. Сол газетті ноғай тілінде бізім өсіп келе атырған балалар оқысын. Бізім мәне сөйлеуге құлық ететін, мәне сендей мендей әдемдер оқысынар. Бізім қартларымыз оқысынар. Өзін білгендерін бізге тел соғып, бізге язып, еверсінер газетаға, сол газетаның арқасымен бөлісінер. Сол газетаның арқасымен бөліспей керекілер олар мәне яс арқамын. Міне сізді иконғылықты өтес телевидене. Міне бұғын Валерий Сеперович Арғытов айтты, тіл үйтілсе, халықта үйтілады. Біз көтірімізді сөйлі сол затты етпей керек біз. Тілді сақламаға. Тілді сақламаға. Бізім бай ярасық тілді. Бізім келіп, өсіп келе атырған арқамызға соны еткістпеге, олар өзлерін балаларына, олар басқа арқаларға еткісін деп, бүгін тағы да икон сұрау көтірілді, бізім яс шайырлеріміз аз, бізім яс суретшілеріміз аз, сол затты икон мәселе. Бізге жиы-жиы расып, сол мәселелер ақында айтпаға керек. О мәселелерді қайтып, ол ноғай тілмен, ноғай адабиятпен, ноғай саниятпен, ноғайлар байланысылы мәселелерді қайтып шешпей керек, сол заттың ақында ойланмаға керек біз. Оны бізім общественный организацияларда, оны бізде бізім культура құлықшыларды, журналистлер, район құлықшыларды, көтіремізді соны ақында ойланмаға керек біз. Бізім ГТРК-дың ноғай бөлігінің башысы, республикадың сыйлы журналисті Рабиат Кокова телевидение бүгін қайдай терен мәнеді тұтатаны ақында айтты. Любой ногаец с любой точки планеты
Қарашен Шеркеш ғытыркасы көплігін медиа амалары арасында йойылмай, өкмет телевидениядың атын бейік тұтады, деді Рабиат Владиславовна. Бүгін дүниядың қайсы шетінде яшайтан болса да, ноғай әдем бізім көрсетулерімізді қарама болады. Туған тілде берлетен көрсетулер балады бүгін ноғай тілде сөйлеме, им ойланма үйретеділер. Бүгін бізім тілдің әлі осаланған, оны қоршалау үшін үйкін құлық керек. Ноғайлар туған тілге ана тілі деп айтадылар. Не десе бұ тілді бала ана сүтімен алады. Тек ана балаға туған тілін үйретпеуі тиісті. Тіл ярлы болмайды. Ярлы туған тілдерін білмейтін адамдар, деп тұлғы сөзін Рабиат Кокова. Родного языка ослаб, и он нуждается в серьезной реабилитации. Опасения относительно ногайского языка связаны с тем, что молодое поколение стало меньше его использовать. Это мы такую тенденцию мы наблюдаем и в процессе наших съемках, записи наших программ. Вы знаете, у ногайцев тонко подмечено. Анатель, буквальный перевод, означает язык матери. То есть язык, которому с рождения учить обязана мать, а не газета, телевидение, это уже потом. Ноғай фольклор, ертегілер, бесік ерлар, айтулар, шәйірлердің ем язушылардың ұсталықлары кепленуінде қайдай орынды тұтатанлар ақында ноғай шәйірі Фәридесі Дахметова айтты. Ем ноғай тілінен орысша көшірген Қарайдарман Қызылгүлден дестанын бір дөртілікті оқып естірді. Берін шаның Қызылгүл, бұйында бар болсан, баспасының үстіңнен қарайырды қар болсан. И вот это как в переводе, конечно, не все, нельзя, никакой лучший перевод не может передать всю красоту сказанного. Но, ну, как это на русском языке звучит, «О, Кызылгүл, подай же знак ты мне, коль любишь, то подай мне знак при всех, когда была бы ты снегом на земле, ступить бы не посмел на этот снег». Тарих ілмілерінің докторы Рамазан Керейтов түнөңілерді дүния көрген Гагауз Игнат Қазымалы язған «Аударма» деген кітабы ақында хабарлады. Рамазан Хусинович өзі бұ аударма ауылының 450 елық мерекесінде болған, ем оның терен тарихи ақында хабарлады. Ноғай тілдің гималығында белсінді қатынасқанлары үшін Республикадың Ноғай театрының артистлері сыйлы грамоталармен сауғаландылар. Төгірік столдың құлығының соңында бізім белгілі ершіміз Рима Утимисова елғанларға яңы ерларын естірді. Амалама құтылғаннан соң да, әдемдер әлді ойларман бөлісіп көпке дейін тарқамай тұрдылар. Олардың айтуларына көрі, мұнады елғысылар ие озғарылмаға керекілер. Елбетті, бәрі елғанларды кітап қанадың құлықшыларына екен разылықларын білдірділер.